Әлем көз тігіп отырған Сочи олимпиадасына да санаулы күндер қалды. Ақмола облысынан дүбірлі додаға 6 спортшы қатысады. Оның төртеуі шаңғы спорты болса, екі бойжеткен биатлоннан ел намысын қорғайды. Қазір шаңғышылар Италияда әлем кубогы жолындағы жарыста жүр. Бірер күнде Сочиге жол тартпақ. Ал биатлоншы қыздар Алматыда өткен Азия чемпионатында жоғары нәтижеге қол жеткізіп, артынша Ресейге аттанып кеткен. Айтулы жарысқа үкілеп қосқан спортшыларға жерлестері үлкен үміт артып отыр. Әсіресе шаңғы жарысынан талайды шаңғы аптырған Николай Чебаткоға деген сенім мол.